Сәлеметсіздер ме? Менің аты-жөнім Жүзжасарова Жанар Олжабаева. Мен нөмір 31-ші Шоқан Уәлиханов атындағы жалпы орта мектебінің қазақ тілі және әдебиеті пәнінің мұғалімімін. Бүгін сіздермен бірге өтетін сабағымыздың тақырыбы Шахимардан Құсайынов Томирис драмасы. Бүгінгі сабағымызда қол жеткізетін оқу мақсатымыз көркем шығармадағы кейіпкерлер жүйесін жинақтау мен таралау. Жаңа сабағымызға кіріспес бұрын біз ширату жаттығуын жасайық. Ол үшін бірнеше сұрақтарға жауап беріп өтеміз. Бірінші, Томирис пьесасындағы кейіпкерлер кімдер? Екінші, шығармадағы көктің ұлы кім? Үшінші, Томиристің ұлының аты кім? Төртінші, көшпенділер даласына жол салған кім? Бесінші, Кир көпір салғызған өзен қалай аталынады? Алтыншы, Парсы патшасының алдына Томирис кім болып келеді? Жетінші, Кирдің баласын Томириске кім әкеледі? Және соңғы, сегізінші, Томиристің ұлы неше жаста? Осы сұрақтарға жауап берейік. Бүгінгі қазақ драматургиясында ұлттық тарихымыздағы ақтаңдақ болып келген тақырыптар көркем шындықпен кестеленген кесек туындыларға айналып, көпшілік назарына ұсынылып келеді. Бұл да болса тәуелсіздігіміздің бір жетістігі болса керек. Қазақтың ұлттық тарихындағы дербес мемлекеттік құрылыммен қалыптасуымызға, халық болып танылып, сақталуымызға қайраткерлікпен, көсемділікпен өмір арнап еңбек еткен хандарымыздың Керей, Жәнібек, Абылай, Кенесары сияқты би шешендеріміздің, ақын жырауларымыздың, батырларымыздың, ғұлама ағартушыларымыздың, қоғам қайраткерлерінің және тағы басқалардың ондаған тарихи тұлғаларымыздың сөз өнері туындыларындағы көркем бейнеленуі жаңаша серпінмен өркенделіп келеді. Драмалық шығарма театрмен тығыз байланыста бола отырып, сол күші арқылы оқырманын, көрерменін ерекше әсерге бөлейтін жанр. Тәуелсіздік жылдарында қазақ драматургиясының даму қарқыны мен жай-күй туралы жоғарыда айтылып өттік. Бұл ретте Жазушылар одағы басқармасының төрағасы Оразалиннің театр өнері арқылы республикамыздағы бүкіл әлем таныған, ел дәрежесіне көтеріліп, бүгінгі заманға сай өркендеуімізге толық мүмкіндік бар. Бұл іргелі міндеттің жүзеге асуына қаламгер драматургтеріміздің де өз үлестерін қосып келеді. Болашақта да қоса бермек, қосуға тиіс. Өйткені театр өнерінің қайнар көзі мен арқауы ұлттық драматургия деген пікірін келтіру орынды болмақ. Қазақ қыздарының өр әрі еркін бейнесі тек ауыз әдебиеті мен поэзия, прозаның ғана емес, драматургияның да өзекті тақырыбы. Қазақтың батыр қыздары дегенде әрқайсымыздың көз алдымызға бірден Әлия мен Мүншік келетіні белгілі. Негізінде қазақ қыздарының батырлық жолы Томирис, Тұмар анамыздан бастау алатыны белгілі. Тәуелсіздік алған Қазақстанның драматургиясында тарихи бейнелер мол-мол суреттеле бастаса, соның бір шырайын шығарған туынды Шахимардан Құсайыновтың Томирис драмасы екен. Бұл пьеса Томирис анамыздың өмір сүрген, біздің заманымызға дейін 503 жылдардағы ата-бабамыздың атамекенді қалай сүйгенін, қалай қорғағанын, қалай сақтағанын суреттеген биік парасатқа жеткілейтін көркем туынды. Томирис туралы Геродот жазбаларынан жеткен мәлімет парсының елдерді бағындыруға бет алған Кир патшаның қан аңсаған басын қанға бөктіріп, іздеп келгенің қан болса, қанып іш деп дүниені сақ қызының әлемді дүр сілкіндірген қайратты ерлігі арқылы қайталанбайтын бейнесін танытты.
Томиристің осындай ерлігі қазіргі қазақ қызының әрқайсысының бойынан табылатыны сөзсіз. Бүгінгі сабағымызға деген қызығушылықтарыңды ояту мақсатында тағы бір неше сұрақ қойып өтейін. Шығарманың басты қаһарманы Тұмар, яғни Томирис туралы естігендерің бар ма? Неліктен Томирис Кирге тұрмысқа шығуға келісім бермеді? Томирис не себепті Кирдің басын қанға батырды? Осыған ұқсас оқиға Абайдың Ескендір поэмасында бас сүйек арқылы тәубесіне келтірсе, мұнда қандай идея жатыр? Осы сұрақтарға сендерден жауап күтетін боламын. Бұл оқиға аңызға айналды. Жауынгерлер үшін Тұмар ханша ерлік пен күштің символы ретінде қабылданды. Ханшайымның өмірі қиын және қайғылы болды. Оның бейнесі бүгінгі күнге дейін әдебиеттерде және өнерде қолданылып келеді. Қазақ үшін қыз ұлттық намыстың бір белгісі. Қыздың пәктігі, ерлігі мен батырлығы ұлттық болашағымыздың мықты болуының сенімді тірегі. Осындай тәрбиелік маңызы зор шығармалар уақыт ағымымен жазылу үстінде. Бүгін біз Шахимардан Құсайыновтың Томирис драмасына кішкене шолу жасап өттік. Ал енді бүгін сабақтан түсінгендеріңді тексеру мақсатында тапсырма дайындап келдім. Ол үшін сендер 3 топқа бөлінесіңдер. Бірінші топқа шығарма үзіндісін пайдалана отырып, маңызды бөлігіне көңіл аударатын ашық хат жазуыңызды тапсырамын. Екінші топқа шығарма үзіндісін пайдалана отырып, сипаттамалы жазба мәтін жазыңыз. 3 бөліктегі оқиға бойынша. Үшінші топ шығарма үзіндісін пайдалана отырып, пьесадағы оқиғаның орын алған жерін Қазақстан картасынан көрсетуіңізді сұраймын. Салыстыру жасау үшін картаны пайдалануыңызға болады. Тұмар Хатшаның ерлігі жайында көрермен назарына Томирис фильмі ұсынылған болатын. Томирис массагеттерді билеген ханшайым Томирис пен Кир екінші туралы түсірілген қазақстандық көркем фильм. Режиссері Ақан Сатаев. Фильмнің тұсаукесері 2009 жылдың қыркүйек айында өтті. Жалпы фильм Геродоттың Тұмар ханша билеген массагеттермен соғысқан парсы патшасы ұлы Кирдің қазасы туралы оқиғаға негізделіп жасалынған. Томирис патшайымның рөлін Альмира Тұрсын сомдаған. Фильмде массагет кейіпкерлер көне түрік тілінде сөйлеген, ал парсы кейіпкерлер көне парсы тілінде сөйлеген екен. Осымен біздің бүгінгі сабағымыз аяқталғалы тұр. Бүгінгі сабағымызды қорытындылау мақсатында 5-5-1 әдісі арқылы кері байланыс жүргізіп өтейік. Сіздер сабақ кезінде нені меңгергендеріңіз жайлы 5 сөйлем жазасыздар. 5 сөйлемді 5 сөзге қысқартасыздар. 5 сөзді 1 сөзге қысқартасыздар. Және осы қысқарылған 1 сөз арқылы түйініңізді сыныппен бөлісесіздер. Бүгінгі сабағымыз түсінікті болса, үй тапсырмасына пьесадағы Томиристің соңғы сөзін, яғни өзіңе не қалды деген бөлікті үйге аламыз. Осымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.